қане қараңдар, бүгін осы әулетте, осы шаңырақта үлкен той. Атақты Қарақыпшақ руынан Думан қызы Аишаның тұсау кесер тойы, қошемет ағайын. Біреудің қуанышына қуана білсең, Алла тағала саған екі есе қуаныш береді дейді. Ендеше осы шаңырақтың, осы әулеттің қуанышына ортақ екенімізді көрсетіп, тағы да бір қошеметтеп қояйық. Бәрекелді, қазақ халқының дәстүрлі қоғамында тұсаукесер тойына ерекше мән беріледі. Осы кезде атқарылатын өзіндік бір салттар, дәстүрлер бар. Олардың барлығын атқару үшін мен сіздердің қошеметтеріңізбен ортаға бақыт жеңешемді шақырамын. Қошемет қайдағайын. Қош келдің жеңеше. Бәрекелді, бәрекелді қымбаттағайын. Бүгін қазақтың ғажайып тойы, дәстүрлі тұсаукесер тойы. Ендеше тағы да құтты болсын ағайын. Бәрекелді, рахмет. Әр қазақтың үйінде осындай ғаламат тойлар бола берсін дейік. Еседі сарыарқаның самал желі, ұрпақтар өсе берсін несібелі. Бүгін міне Алланың мейірімі шауған күні, Аишаның осы жерде тұсауы кесіледі ағайын. Дұғыл шапалақ аяғандар. Рахмет. Ал қазір біз кішкентай қызымызды ортаға тұрып, жақсылап қошаметпен ханша Аишаны қарсы алайық. Қанеке, дұғыл шапалықтап орындарыңыздан тұрыңыздар. Қанеке, Аишамыз қайда? Бәрекелді, дұғыл шапалақ аямаңыздар келе жатыр. Оп, бәрекелді. Мінеке, қақ үстінде отырған ханша өдеп байықтаршы жақсылап. Оп, бәрекелді, қымбаттағайын, тойларыңыз құтты болсын. Осындай тәтті, осындай әдемі, қазақтың қаламат, сұлу, ақылды, инабатты, парасатты қызы болсын Аиша. Ой, бәрекелді, бәрекелді. Ал енді, қанеке жігіттер, бұлай бұрып. Осы қоясындар ма? Онда ақырыны жайып жіберсін. Ап, бәрекелді, мұнандай ғаламат анасының ақ тілек, ақ жолына тағы да дұғыл шапалақ. Аямаңыздар, бүгін Аишаның әдемі тойы ғой. Бірге қуанайық. Рахмет, ал енді кішкентайымызды қоюға болады, кішкентай ханша ғой біздің Аиша. Бүгін Аишаның кереметте айтулы әдемі тойы. Ендеше қазақтың ғаламат дәстүрлерін жасап, ботамызға ақ жол тілеп, бақыт тілеп, қазір-қазір жолын ашып, сауын кесіп жіберейік. Ол баламыз әр уақытта тоқшылықта болсын, дәулетті болсын, Аиша болашақта кереметті дәулеттің ие болсын деп, қанеке дұғыл шапалақтап жіберсеңіздер, мен ырымдап жіберейін. Бәрекелді, бақытты бол құлыным, тоқтықта, байлықта, дәулетте ғұмыр сүр. Ой, бәрекелді, әмин деп тұрыңыздар. Бәрекелді, ал енді одан кейін қазақта арнайы кішкентайдың тұсауын көк шөппен кескен екен дейді. Келіндерім тыңдап, қыздарым осыны ұға жүрсе екен. Болашақ үшін бұл үлкен тәрбие. Мінекей баламыздың тұсауын көк шөппен кесіп, бәйтеректей тамырлы, үлкен әулет болсын ағайын. Дұғыл шапалақтап, қостап тұрыңыздар. Бәрекелді құлыншағым сол. Мен қазір мынаны байлап жіберейін. Бәрекелді, үлкен әулеттің иесі бол, ботасы құлыншақ сол. Ғұмырың ұзақ болсын. Ендеше қошемет деп тұрсаңыздар, мен сіздерге бірге қуанамын. Одан кейін мінекей қазақта мынау ала жіппен кесудегі қалама дәстүрі бар. Аиша ботақан тұрағой, тұрағой қазір. Мінекей осы ала жіпті аттамайтын, әділ болсын, шешен болсын, ақылды болсын деп қазір ортаға әкім ағасы Нұрлан ағасын шақырайықшы. Оқсын жолдасы Гүлден апасын шақырайық. Мынау медицина саласында үлкен қызмет атқарған, халыққа мейірімді, ақылды парасатты жан, қай уақытта да үлкен әулетті басқарып, үйіткісі болып отырған, осындай тамаша Гүлден деген апасын ортаға шақырсақ. Дұғыл шапалақ, қайдасыздар? Нұрлан ағасы, әкім ағасы қайда? Бәрекелді. Мінекей бүгін осы мәртебе сіздерге бұйырды.
тұсауын кесіп, әкім ағасы сіз сияқты болсын деп. Бұндай неге қазақты ырымдайды ғой, сіз сияқты абзал жан болсын. Әкім ағасы сияқты қазақтың мықты қызы болсын деген ырым. Ендіше жақындаңыздар, бисмиллай деп мынаны ең кейіп, қазір мынаны менске қайшын ұстатайын неге, Глюкосыге, бәрекелде. Мынаны маған көбілдесіп жеш, қызым келеке. Кел, сегіз ғып байдап жіберш, менің микрофон. Алды байлап жібер, байлап жібер. А бәрекелді дуғол шапалақ мынекей тарихи сәт. Кішкентайдың тұсауын кесіп, иншалла деп, мінекей ботамыз жүйрік болсын, қызымыз ақылды болсын. Ал енді, ай бәрекелді, мінекей, мінекей, бері қарай ғой. Ал Ақмарал бері қарады. Ал бисмиллай рахман рахим деп, Гүлеке, өзіңіз кесіп жіберіңіз тұсауын. Дуғал шапалақ аямаңыздар мұнау тарихи сәтті. Хап, бәрекелде, ал жүгіртіңіз, сіз сияқты жүйлік болсын. Ырымда өзіңіз ал, бәрекелде. Қаз, қаз балам, қаз балам, қадам бассаң мәз болам. Қадамыңды баса ғой, осы бәйге ала ғой. Құтты болсын қадамың, қаз баса ғой. О, Құдайым оңдасын, жаманшылық болмасын. Әруақ біткен жар болып, бабалар рухы қолдасын. Кішкентай Айшаның кесілген соғы құтты болсын, басқан қадамы мықты болсын. Қайда барса жолы болсын, аспан ашық, айы жарық болсын. Жүрегіне Алланың нұры құйылып, өміріне жетерлік нәсіп болсын. Өмір жолы қиын жол, бұл жолда қанатың сенің талмасын. Өнер, білім, ғылым да қатарыңнан қалмасын. Қайда барсаң жолың болсын, уайым қайғың жоқ болсын, қуанышты күндерің көп болсын. Е жаратқан ем Аллах тағала, өзі саған жар болсын. Әмин, Алла. Әмин, айтқаныңыз келсін.